Сәлем достар, сіздермен Нұргүл Жарамазан қызы. Мен краска жөнінде қысқаша айтып өтейін. Мына краскілерді краска пультпен немесе компрессордың көмегімен шашып алсаңыздар болады. Ыңғайлы, өте оңай и тегіс болып жағылатын болады. Мен бұл жерде краскілерден Алванның қара түсін, золотистый түсін и қызыл түсін қолдандым. Міне өздеріңіз көріп отқандай, мен қызыл түсін біркелкі қылып шашып алып, кептіріп, содан кейін бауын Алванның қара краскасымен бояп жатырмын. Енді міне екінші сумкамызда золотистый түсімен бауларын бояп жатырмын. Алванның жалпы қай түсі болса да, ішінде лагы болғандықтан әдемі жылтырап көрінеді. Міне үстіндегі точкаларын мен ватный палочкамен түртетін болам. Ватный палочка щеткіге қарағанда, кистіге қарағанда өте ыңғайлы и оңай. Міне өздеріңіз көріп отырғандай, дәл осылай жасап көрсеңіздер болады. Жұмысыңызды тез бітіретін боласыздар. Кистімен істегенде жан-жағына ағып кетеді ғой, мына ватный палочкамен тез әлі оңай бітіретін боласыздар. Алванның краскасы жүкті әйелдерге болмайды, ол баласына зиян келуі мүмкін. Өздеріңіз ыңғайлы ғой, мынандай кішкентай банкіге құйып алып жасай берсеңіздер болады.